Сәлеметсіздерме, бүгін біз сіздермен менеджмент пәнінен келесі тақырыптарды қарастырамыз. Ол бізде дау және стресстерді басқару, өзгерістерді басқару. Алдыңғы тақырыптарда біз басшының іс-әрекеті туралы қарастырған болатынбыз. Негізінен ұжым болып жұмыс істегеннен кейін, яғни ұжымда әртүрлі адамдар жұмыс істейді дедік. Ұжымда әртүрлі адамдардың өзінің мінез-құлқы болады, психологиясы болады, көңіл-күйі болады. Оның барлығы айналадағы адамдарға әсер етеді. Сондықтан кәсіпорындарда жұмысшылардың арасында қандай да бір дау-жанжалдар немесе шиеленіс стресстік жағдайлар туындап тұруы мүмкін. Сондай жағдайлар туындағанда не жасау керек және дау-жанжал не екенін біз қарастырамыз. Негізінен дау-жанжал жеке адам психологиясында қарама-қайшы бағытталған тенденциялардың қақтығысу және әр түрлі мәселелер бойынша адамдардың өзара ресми және бейресми ұйымдардың әртүрлі көзқарастары, позициялары және қызығушылықтары. Яғни екі адам жұмыс барысында жұмысқа байланысты бір нәрсеге келіспей қалуы мүмкін. Немесе адамдар жұмыс барысында бірге жұмыс істейді, бірақ бір-бірін ұнатпауы мүмкін. Яғни жеке қандай да бір жағымсыздық туындауы мүмкін. Яғни сондай жағдайларда жиі-жиі шиеленістер туындап тұрады. Негізі қақтығыстың өзінің бірнеше кезеңдері болады. Бірінші, бір және бірінші адамды тудыруы мүмкін жанжал жағдайының туындауы. Екінші, көңіл күйдің өзгеруінде және қарсыласының мекен жайына түрлі сыни мәлімдемелерді айтылған ағымдағы жағдай туралы хабардар ету. Үшінші, тараптар қорқытып, үркіту немесе жаудың басқа да моральдық зияны үшін белсенді әрекетке көшкен кезде ашық қақтығысы. Төртінші, жанжал жағдайының қарсыласы туралы хабардар болу және тиісті әрекеттердің басталуы. Келесі, белгілі бір тараптар қойған кезде жанжалдың дамыту және соңғысы сот шешімдерінен жұмыстан шығарылудан және тағы басқа істен шыққан сұраулар, әңгімелер немесе әкімшілік әдістер арқылы келіспеушіліктің нәтижесі болып келеді. Осыларға шамалы тоқталып кететін болсақ, бір немесе бірнеше адамның арасында жанжал туындауы мүмкін, яғни олардың жеке қызығушылығына байланысты. Немесе үйде адам жұмысқа келгенде үйде көңілсіз болып, қандай да бір үйдегі келеңсіз жағдайларға байланысты жұмысқа көңілсіз күйде келетін болса, ол өзінің ашу ызасын немесе көңілсіздігін ұжымдағы әріптестеріне шығаруы мүмкін. Осындай жағдайда қақтығыс туындайды. Және біреудің жұмысына байланысты өзіндік ұнатпаушылығы болатын болса, соны айтып, содан да қақтығыс туындайды. Және әрдайым қақтығысып, шиеленісіп отыратын адамдар, яғни олардың темпераменттері келіспеуі мүмкін, олардың көзқарастары келіспеуі мүмкін. Және қақтығыс жағдайлар туындаған кезде басшы міндетті түрде оны шешу керек. Яғни қандай да бір әдістерді, айла-амалдарды қолдану арқылы. Яғни оларға тоқталып кететін болсақ, егер тараптардың біреуі байқамай немесе келіспесе айырмашылықты байқамайды. Яғни келесі жанжалдың субъектілерінің бірі болғанда немесе екінші тараптың талаптары бойынша келіспеушілікті жою немесе өзін ақтайды. Одан кейін келіспеушіліктерді шешу үшін екі тараптар өзара келісімдерде болған жағдайларды ымыраға келу. Төртінші, қақтығыстың болуы әсері өткір болып, елеулі қарсылықтыққа шектелмеген мерзімдерге айналғанда шиеленістің өсуі. Және соңғысы, ер тараптар бір-бірімен немесе екі тараптың біреуі белгілі бір көзқарасты қабылдауға мәжбүр болса, қақтығысты тоқтату. Яғни басшы не істеуге тырысу керек? Екі қақтығысқа ұшыраған шиеленіскен адамдарды біріктіріп, оларды ымыраға келтіруге тырысу керек. Егер де ымыраға келмейтін болса, басқа айла-амалдарды қолдану керек. Егер де мүмкін болатын болса, оларды бөлек жұмыс істету немесе олардың жұмысы бір-біріне келмейтіндей қылып іс-әрекеттер жасау. Әсіресе әртүрлі әлеуметтік байланыстар арқылы әріптестермен және бір-бірімен байланысқан адамдар арасында туындауы мүмкін. Жеке қақтығыстар жиі кездеседі. Олар әдетте көзқарасты, идеологиялық, құндылықтар жүйесін және кәсіпорын өзге де қондырғыларын қабылдау мүмкін болмаған пайда болады. Сондай ақ қызметкерлер арасында олардың кейіпкерлері мен басқа да психологиялық сипаттамаларын сәйкес келмеуіне байланысты айырмашылықтар болуы мүмкін. Яғни қақтығыстар тағы негізінде туындайды. Біздің өзара әрқайсымыздың көзқарасымызға байланысты, біздің идеологияларымызға байланысты, сонымен қоса біздің үйде алған тәрбиемізге, өзіміздің жерлерімізде қалыптасқан дәстүрлерімізге байланысты
қарама қайшылықтар туындауы мүмкін. Сонымен қоса жұмыс барысында егер де басшы бір көп жұмысты бір адамға беріп қалғандарына аз беретін болса, онда сол жұмысшылардың арасында да келіспеушілік содан болуы мүмкін. Осындай жағдайларды жеңуге көмектесетін негізгі сапа. Бұл өзгелердің пікіріне қатысты толеранттылық. Яғни барлығына бірдей көзқарас болу керек және бір тараптың жағын алмау керек. Сонда жағдайда ғана басшы шешімге келе алады. Өз көзқарасыңызбен бөлісуге ешкімнің міндеттеме бермейтінін түсіну керек. Өйткені әрбір адам өз пікірін біледі. Осы факт туралы хабардар болу жеке тұлғаның айырмашылықтарын қабылдауды жеңілдетеді. Яғни әрдайым қақтығыстар, дау жанжалдар бола берсе, адамда стресстік жағдай туындайды. Стресс дегеніміз не? Стресс ағылшын сөзі стресс ауыртпалық күштесу деген мағынаны білдіреді. Яғни стресс дегеніміз қоршаған ортаның кез келген қолайсыз әсерлеріне организмнің арнайланбаған бір бетке серпілістермен жауап қайтарумен көрінетін оның қорғану, бейімделу мүмкіншіліктерінің жаңа деңгейде қалыптасуын айтады. Яғни стресске бейім адамдар болады, стресске төзімді адамдар болу керек, осының барлығын ескеру керек. Яғни қабылдағыш адамдар болады. Кейбір адамдар стресске төзімсіз болады. Яғни ауа райы өзгеріп жатса, қоғамда қандай да бір жағдайлар өзгеріп жатса, отбасында бір жағдайлар болып жатса, тез стресске ұшырайтын адамдар болады. Яғни осының анықтамасы бойынша стресс өте жағымсыз әсерлерге жауап ретінде туған организмнің қалыпсыз бейімделу әрекеттерінің жинағы болып келеді. Адамның жеке ерекшеліктеріне, мінезіне, жоғарғы жеке әрекетінің типтеріне орай стрессінің бірінші түрлері байқалады. Негізінен стресс үш кезеңнен тұрады. Біріншісі рилену. Жағымсыз тітіркендіріп әсер еткен сәтте туатын жауаптың алғашқы кезеңі. Таңырқау іспетті сезім пайда болады. Егер де мысалы айналада, қоғамда бір жаңалықтар енгізіліп жатса, яғни ол адамға ол түсініксіз болса, ертеңгі өмір оған түсініксіз болса, ол адамда үрей туындайды. Яғни үрейден арман қарай ол стресске ұлғасуы мүмкін. Екінші кезеңі ол төзімділік. Яғни үрей туғаннан кейін арман қарай төзімділік сол болып жатқан жағдайларға адам бейімделе бастайды. Яғни жағымсыз тітіркендіргіштер әсеріне беріліп кетпей, оған төзу реакциясы туады. Бұл кезде гипоталамус гипофиз жүйесінің ықпалымен бүйрек үсті безінің гормондарының мөлшері қандай тез мөлшерде көбейіп кетеді. Симпатикалық жүйке жүйесінің әсерімен жүректің соғу ырғағы жылдамданады, тыныс алу ырғағы да жиілене түседі. Бұлшық еттердің жиырылуы қабілеті күшейеді. Яғни ол не істейді? қарсыласа бастайды осы қалыптасқан үрейге. Және келесі ол бізде үшінші кезен әлсіреу болып келеді. Бейімделу қорының мүмкіндігі азайып таусылады. Сондықтан психологияда дезадаптация пайда болады. Яғни бейімделуі нашарлап жойылып кетуін айтады. Стресстің көпке созылған ауру түрі адамды жүдетіп қайғыға батырады. Яғни адам стресстік жағдайда болатын болса, ол қандай да бір көмекке жүгіну керек. Өйткені оның салдары өте күрделі болуы мүмкін. Адамның денсаулығына, ағзасына әсер етуі мүмкін. Яғни стресске бейімделгіш адамдар ол немен байланысты? Ол эмоциямен байланысты. Біздің барлық іс-әрекетімізде мінез-құлқымыз барлығы осы эмоцияға байланысты. Яғни адам мен жануарлар психикасының ерекше көріністерінің бірі ол эмоция, яғни латын тілінен аударған эмовер, күйзелу, қобалжу деген мағынаны білдіреді. Эмоция мінезді бағыттау және жүзеге асыру амалдарын жасайтын мотивацияның құрамды маңызды орын алады. Ол сыртқы әсерлерден ретсіз ұйымдастырылмаған түрде пайда болады, және эмоцияның өзіндік бірнеше түрлері болады. Адамның өз әрекетін шырқын бұзатын, эмоция саласына ықпал болатын жағдайларды өз қарекетін жүзеге асыру қабілеттілігі. Өзін ұстауда осы әрекетті реттейтін психологиялық процестерді саналы еріктік ұйымдастыру көрінеді. Өзін ұстау білу тұлғаның эмоциялық және әлеуметтік кемелділігінің көрсеткіші болып келеді. Яғни эмоцияның адамға маңыздылығы қандай? Эмоция арқылы адамның көңіл күйі, яғни ол қуанышты ма, ренішті ма, немесе қандай да бір сыртқы келбеттері арқылы оның қазіргі жағдайын біле аламыз. Эмоциядан арман қарай адам дамыта берсе, сол әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Яғни бұдан қандай қорытынды шығады? Біз осы өзіміздің эмоциямызға берілмей және стресске ұшырамай, әртүрлі қақтығыстар мен шиеленістерді
болдырмауымыз керек. Ол үшін әр адам өзінің қолында ұстап, өзінің іс-әрекеттеріне нәтиже шығарып отыру керек. Және егер де бір басқа ұжымдағы адамда қандай да бір көңілсіздік және стресстік жағдай болып жатса, ол адаммен шиеленіске түспеуге тырысу керек. Яғни шиеленістен кету үшін не істеу керек? Егер де адам сізбен қандай да бір шиеленісті қақтығыстық жағдайға дау-жанжалға түскісі келіп тұрса, одан онымен дау-жанжалға түспей, сөз қайтармай, үндемей кетіп қалу керек. Сондай жағдайда тек дау-жанжал болмайды. Көңіл қойып тыңдағаныңыздарға рахмет. Дәріс аяқталды.